Қоғамның тұрақты дамуында мәдениеттің алар орны зор екенін алға тартсақ, рухани тынысымызды кеңейтер кітапханалардың орны қашанда бөлек. Қымбатты көрермен, 22 қазан халықаралық мектеп кітапханасының күні. Жас ұрпақты тәрбиелеуде маңызы зор мектеп кітапханаларының бұл атаулы датасы 1999 жылдан бастап ЮНЕСКО шешімімен тойлана бастады. Атаулы күннің ауқымды шараларынан біздің елімізде қалыс қалған емес. Ал өңіріміздегі мектеп кітапханаларының жай-күйі қандай? Бағдарлама төріне жайғасқан мейманымызбен таныс болыңыздар. Назарбаев зияткерлік мектебінің кітапхана меңгерушісі Гүлмариям Түбекбаева. Мейманымызға қояр сауалдарыңызбен қосар пікірлеріңіз болса мархабат. Байланыс телефонымыз 27 90 20, қала коды 72 42. Гүлмариям Амангелдіқызы, студиямызға қош келдіңіз. Жалпы кітапхана мәңгілік парасаттың киелі ғимараты болса, кітапханашы сол ғимараттың шырақшысы деп атаймыз. Енді әрі ақыл ой әлеміне жол сілтеушісі болып жүрсіздер. Енді бүгінгі атаулы күн құтты болсын. Жалпы мектеп кітапханасында қай уақыттан бері жұмыс жасап келесіз? Мамандығыңыздың өзіне тән ерекшелігі туралы айта өтсеңіз. Қайырлы күн, рахмет. Мен еңбек жолымды аудандық кітапханадан бастадым. Одан кейін осы Қызылорда қаласындағы Қорқыт ата университетінің кітапханасында 20 жыл жұмыс істедім. Сонымен 2013 жылы осы Қызылорда қаласында химия биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектептер ашылған кезде конкурсқа қатысып, сол мектепте жұмыс жасап келе жатырмын. Қазір жасағаныма 10 жыл болды. 10 жылдан асып кетті. Енді жаңа Әбіш Кекілбаевтың қазақтың халық жазушының сөзін айтсақ, кітапханалар ол жаңағы ақыл парасат ордасы болса, оның жаңағы құндылықтары адамгершілікті, парасаттылықты елден елге жеткізетін шырақшылары ол кітапханашылар деп айтқан. Сол сияқты кітапхананың еңбегі оңай емес. Енді республика бойынша осыдан 22 жылы Қазақстан Республиканың қаулысымен 24 қазан Қазақстан Республикасының кітапханашылар күні болып тағайындалды. Өз басым маман ретінде және өзім әріптестерім біз қуандық. Өйткені бұл кітапхананың кәсіби мейрамымыз. Мен білім саласында 38 жыл жұмыс жасасам, соның 33 жылын кітапхана саласында жұмыс жасаған екенмін. Кітапханашылардың мәртебелері көтерілсе деп көтерілді биікке. Енді менің мамандығымның ерекшеліктерін айтатын болсақ, қазіргі таңда зияткерлік кітапханалардың кітапханашылары педагог кітапханашы деген статус берілген. 2016 жылы дербес білім беру Назарбаев зияткерлік мектептердің дербес білім беру ұйымының қаулысымен 2016 жылы біз педагог кітапханашы деген статусын алдық. Педагогтармен теңестірілдік. Ол бізге бірден берілген жоқ. Біріншіден кітапханашының өзінің кәсіби бірінші мамандығы кітапханашы болса, сонымен қатар педагог мамандығы болу керек. Одан кейін бізді оқытты. Назарбаев зияткерлік мектептердің базасында шетел еліндегі эксперттер кітапханашы ісінің майталмандары бізге келіп дәріс берді. Одан кейін кітапханашыларды республика бойынша 22 мектеп болса, 44 кітапханашы жұмысын атқарады. Мектеп кітапханасының жаңағы шет елдеріне Сингапур, Америка, Финляндия, Корея елі, Жапония, Франция деген тағы басқа елдерге кітапханашыларды оқуға жіберді. Сол жақтағы біз кітапхана жұмыстарының, мектеп кітапханасының жұмыстарын көріп, тәжірибе алмастық. Сол жақта көрген әдіс тәсілдерімізді қазіргі таңда өз жұмысымызға енгізіп жатырмыз. Сонымен қатар халықаралық деңгейде өтетін ИФЛА, ИАСЛ деген кітапханашылар ассоциацияларының үлкен конференциялар бар. Соған қатыстық. Қазіргі таңда 10 жылдың ішінде біз өзімізді халықаралық деңгейде көрсете білдік. Қуанышты жағдай айта кететініміз осы 2025 жылы сондай конференцияның бірі кітапханашылардың конференциясы Астана қаласында өтеді. Енді ең бірінші педагог кітапханашының мақсаты ол мектеп миссиясы
мектеп миссиясын қолдау. Мектеп миссиясы ол жаңағы өзіміздің ұлттық және халықаралық деңгейдегі білім беру жүйесін енгізсек, сонымен қатар адамгершілік, баланың жан-жақты болуына, интеллектуалды болуына, сол дағдыларды бойына енгізуге кітапханашы ықпал етеді. Енді жалпы енді оқушылардың кітапқа құмарлығын қалыптастыруда мектеп кітапханаларының ықпалы қаншалықты? Жаңа өзіңіз айтып өттіңіз, енді осыны толығырақ айтып өтсеңіз. Біздің өзіміз шетелден көріп келген ең бірінші тәжірибемізге енгізгеніміз ол бірінші кітапхана дизайны мен интерьері. Енді ұстаздарымызға және оқушыларымызға қызықты болу үшін, оларға жайлы болу үшін ең бірінші кітапхананың ішіндегі дизайн жасадық. Оған кітапхананың іші жарық, кең болу керек. Сонымен қатар қазіргі таңда біздің кітапханада аймақтарға бөлінеді. Мысалы үшін интерактивті аймақ. Интерактивті аймақта бізде кітапханалық сабақтар, тәрбиелік сабақтар, жаңағы іс-шараларымыз өтсе, сонымен қатар жаңағы ресерч аймақтары дейміз, ол жаңағы балалардың зерттеу дағдыларын дамытатын, олардың жаңағы әртүрлі жобаларға, өзіндік жұмыс жасауға жасалған аймақтар, ол жерде компьютерлермен, интернет желісіне қосылып, сонымен қатар кітапхана қорындағы анықтама библиографиялық қоры, ол дегеніміз энциклопедиялар, сөздіктер, анықтамалықтары жабдықталған. Сонымен қатар кітап оқу зонасы. Кітап оқу зонасында бізде көркем әдебиет шығармалар жабдықталған, барлық жаңа орыс, қазақ, шетел әдебиетінің кітаптары. Сонымен қатар бізде демалыс зоналары бар. Үзілісте, сабақтан кейін оқушыларымыз келіп, демалып, сонымен қатар жұмсақ жиһаздар қойылған, диван дейміз, кресло дейміз, оларға ыңғайлы болып, сол жерде және де оларға әртүрлі ойындар, мысалы үшін кітап мұқабасын жинау, пазл жинау, және, например, лего деген ойындар бар ғой, өздері үйінде ойнайтын. Соны біз өз Корей елінен алған әдістерді пайдалана отырып, мысалы үшін мақал-мәтелдерді жалғасын табу деген сияқты өздерімен шоғырланып, құрдастарымен әңгімелесе отыра, олар бір жағынан білімде алып отырады, демалады сабақтың арасында. Сондай зоналарымыз бар. Енді ең бірінші, екінші ол жылы қабық. Ең бірінші балаға, ол мектеп бізде 7-ші класстан бастап оқушыларымыз келеді. Оларға жылы қабақ таныту, оларға көмектесу сұраныстарына, өткен ол жерде олар әлі кішкентай. Сосын көп кітаптарды көргеннен кейін жүгіріп, әр кітапты қолына алып, оларға қызық. Сол кезде біз оларға бағыт беріп, сілтеп, әңгіме барысында ең бірінші жылы қабақ таныту. Сонымен қатар кітапхананың жиһаздары да, трансформер жиһаздар бәрі жылжымалы. Мысалы үшін өзіндік зона дейміз, бала мысалы үшін өзі оқысы келсе, кітапты жеке ол өзі келген столды итеріп, өзі отыра алады. Егер топтық жұмыс болса, шоғырланып бір жерде отыратындай. Сондықтан дизайнды өзгертуге де бізде оқу жылы басталғанда біз барлық жиһаздарымызды орындарын ауыстырып, басқаша дизайн жасап отырамыз. Яғни дизайн, интерьердің өзі оқырманды тартуға, кітапханаға келуге ықпал жасайды. Енді болашақ мамандардың заман талабына сай тұлға болып қалыптасу үшін ресурстарды кітапханадан табамыз. Енді сіздердің кітапханаларыңыздың оқырманға ұсынар мүмкіндіктері қандай? Зияткерлік мектептің кітапханаларының ең бірінші, енді ол ақпарат орталығы болып саналады. Біз оқу процесіне көмек беруіміз керек. Сонымен қатар бізде жылда оқырмандардың сұранысы бойынша, ұстаздардың, оқушыларымыздың сұраныстарын бойынша кітапхана қоры жабдықталады, толтырылып отырады. Кітапхана қоры бізде 25 мыңнан астам кітап бар. Ол ағылшын тілінде, қазақ, орыс тілінде, сонымен қатар Қытай, Корей, француз, неміс тілінде қосымша әдебиеттеріміз бар. Енді кітапхана қорында қосымша пән бойынша дайындалуға қосымша әдебиеттер бар, химия, биология, физика, география дегендей. Сонымен қатар оқу процесіне көмек ретінде электрондық базалар, Твек білім, білім ленд деген. Сонымен қатар бізде ЕПСКА,
Проджест, қазіргі таңда Гейл деген халықаралық әлемдік деңгейдегі үлкен база. Ол база мысалы үшін Назарбаев зияткерлік университет және Демирел атындағы университеттердің, сондай үлкен университеттердің кітапханасында бар. Сонымен қатар біздің мектепте де доступ берілген. Сол үлкен базада қосымша сабақтарына мәлімет алуға, зерттеулеріне, жобаларына дайындыққа, жаңағы әртүрлі электрондық оқулықтар, толық мәтінді оқулықтарды жүктеп алуға, фильмдер, әлем деңгейіндегі жаңағы миллиондаған ақпарат ашық түрде орналасқан, сонымен қатар шынайы. Мысалы үшін дәл қазір шетелдегі баспасөздің беттерін осы күнге шығып жатқан мерзімді басылымдарын қарап шығуға болады. Мысалы үшін жаңағы сонымен кейін интерактивті 3D материалдар, мысалы үшін биология сабағында. Сонымен қатар кітапхана қоры бізде ашық түрде орналасқан. Кітапханаға келген оқырманымыз өзіндік жұмыс жасап, кез келген жерден кітапты алып, кез келген жерге барып, өзіне ыңғайлы жерге барып отыруға дайындалып мүмкіндік бар. Яғни ақпарат ауқымы кең, цифрландыру жұмыстары жолға жақсы қойылған дейсіз ғой. Енді кітапханаларыңызда жұмыс жасайтын руханият отбасылық оқырмандар клубы жайлы айтып өтсеңіз, жетістіктеріңіз жайында. Енді ең басты бізде кітапханада оқушыларымызды кітапқа баулу, кітап оқуға тарту. Сондықтан бізде әртүрлі клубтар жұмыс жасайды. Ол ағылшын тілінде кітап оқу, орыс тілінде кітап оқу клубтары. Ол клубтардың бәрі біз пән мұғалімдерімен бірлесіп жасаймыз. Сонымен қатар бізде руханият деген отбасылық клуб бар. Отбасылық клубта біз ата-аналармен бірге клуб ұйымдастырып, ол жерде бірінші міндеті баланың оқыған кітабын ата-ана да оқу керек. Сонымен бір кітапты таңдап, айына бір рет біз жиналып, сол кітапты өзіміздің тәжірибеден алған әдіс-тәсілдер арқылы талдаймыз сол кітаптарды. Енді өскелең ұл мен қызды отаншылдыққа баулу, туған ел тарихын, мәдени мұрасын, салт дәстүріне қанық ету, енді қаламгерлердің өмірі мен шығармашылығымен таныстыру деңгейі қалай жалпы? Енді бұл орайда бізде әртүрлі әдеби кештері ұйымдастырылады. Өзіміздің жергілікті ақындарды мектеп кітапханасына шақырып, солармен іс-шаралар өтеді. Сонымен қатар мен бұл жерде енді клубтардың аясында барлық біз өзіміздің салт дәстүрге байланысты жаңағы көркем шығармаларды оқуға тырысамыз. Сонымен қатар бізде үлкен жоба бар. Жобаның аты 100 кітап. 100 кітап жобасы ол біздің мектептің табалдырығын аттаған 7-ші класстан бастап 12-ші классқа дейін ол кітаптарды олар оқып шығу керек. 100 кітап кіреді. 100 кітаптың ішінде 60 кітабы біздің қазақ жазушылардың туындылары, сонымен қатар әлемдік деңгейде орын алған шетел әдебиетінің авторларының 20 туындысы, сонымен қатар орыс классиктарының 20 туындысы. Сол 100 кітап проект аясында бізде іс-шаралар өтеді. Енді іс-шаралар өтеді деп жатырсыз ғой. Оқушылар жалпы кітапхана өміріндегі шараларға белсене қатысады ма? Әрине, біздің оқырмандарымыз, оқушыларымыз кітапхана, енді біз мектеп және үйден кейінгі 3-ші кеңестік оқушылардың көп шоғырланатын. Сондықтан бізде кітапхананың еріктілері бар, волонтерлары дейміз. Бізге кітапханаға келіп, іс-шараларды ұйымдастыруға көмектеседі оқушыларымыз. Сонымен қатар тазалық күн дейміз, мысалы үшін сол кезде кітаптарды реттеуге көмектеседі. Және әртүрлі әлеуметтік акциялар болады. Сол кезде бірге барып, мысалы үшін бізде буккроссинг деген акция бар. Буккроссинг деген акция, әлеуметтік акция. Біз тәуелсіздік күніне орай ата-аналар болып, бүткіл мектепшілік қауым болып, жаңағы өзіміздің үйдегі оқыған және жаңағы артық тұрған кітаптарымызды, жақсы түрі жарымды кітаптарымызды біз мазмұнына қарай іріктеп, мектептің жақсы ерекшеліктеріне сай, ауылдық деңгейдегі жаңа кітапхана қоры аз мектептерге барымыз, бірге апарамыз оқушылармен бірге. Сол дайындық барысында оқушылар кітаптарды безендіреді, оның ішінде жаңа өздерінің тілектерін жазады, сол жалпы мектептің оқушыларына өздерінің ұсыныстарын береді, кітап оқу туралы, қандай кітаптар өздеріне ұнайды, концерт беріп, сондай іс-шараларға оқушыларымыз белсенді қатысады. Яғни кері байланыс жақсы. Кері байланыс жақсы, да.
Енді әлем әдебиеті жөнінде сөз болсақшы, жалпы әлем әдебиеті мен оның мәдениетін насихаттау жалпы баланың көкжиегін кеңейтеді, жалпы білім сапасын арттырады. Енді осы ретте кітапхана қорында әлем әдебиетінен қанша кітап қоры бар? Жалпы оқушылардың таңдауы көбіне қай бағытқа түседі? Енді қазіргі таңда біздің кітапхана қорында әлем әдебиеті 6000-нан астам шетел әдебиеті, сонымен қатар 3000-нан астам орыс әдебиеті кітаптары шоғырланған, оның ішінде көркем шығармалар балдардың оқитын. Және біз, мысалы үшін, бізде телемост деген болады. Телемост деген біз өзіміздің шетел еліндегі әріптестермен, мысалы үшін, Индия, Корея елімен, Индонезиямен біз жасағанбыз. Өзіміздің әріптестермен алдын ала конференциясын уақытын белгілеп, оқушыларымызды дайындап, олар өз оқушыларын дайындап, сол бір-бірімен жаңағы кездесіп оқушыларымыз, сол кезде шет елдерін, олар өздерінің салт дәстүрлерін, өздерінің жазушылардың, ақын жазушылардың еңбектерін, шығармаларын паш етіп жатса, біз өз тарапымыздан Қазақстанның салт дәстүрлерін, сонымен қатар сондай іс-шаралардан кейін балдарымыз жаңағы кітаптың ішіне қоятын, кітап оқитын закладка дейміз, сол закладка жасайды. Сол закладканы біз ендіргенде, оның ішінде біздің өзіміздің Қазақстанның жаңағы нақыл сөздер, қазақтардың, жазушылардың, сонымен қатар өзіміздің жаңа Қазақстанды білдіретін әртүрлі жаңағы елдігіміздің білдіретін безендіріп жасап, соны біз басқа елге жібереміз, шетелге, ол жақтан олар өздері бізге, сонымен олар өздерімен жаңағы сондай жұмыс жасайды. Соның бәрі де ықпал етеді балаларымыздың жаңағы өрісін кеңейтуге, жаңағы шет елдің мәдениетін білуге, сонымен қатар өз елінің мәдениетін паш етуге. Өте керемет. Енді оқушыларды тәрбиелеу жалпы кітапхана босағасын аттағаннан басталады ғой енді. Дей тұрғанмен қазіргі таңда көркем әдебиетке жалпы баланың қызығушылығын ояту үлкен мәселелердің бірі енді. Осы тұста кітапханашы ретінде баланы кітап оқуға қызықтыратын қандай да бір бөлісер кеңестеріңіз болса? Енді мен айтар едім ата-аналарға ең бірінші баламен бірге кітап оқу керек. Оның өз жанұясында әдетке айналдыру керек. Күнделікті 20-30 минут баласымен бірге кітап оқып, сонымен қатар кітапханаға барып, жаңа кітап сататын дүкендерге барып, бірге кітап таңдап. Мысалы үшін Корея елінде бізде букстар деген үлкен жоба бар. Сол жерде айтылған негізі бірінші балаға сөз айтатын ана ғой. Мен аналарға айтар едім. Кішкентай кезінен бастап кітапқа баланы баулуға, баланың көзінше кітап оқу керек. Например, жаңағы суреттелген кітаптарды алып беріп бала кішкентай жасынан. Пиза бағдарламасы бар ғой, соның зерттеуі бойынша кітапты көп оқитын бала, кішкентай жасынан бейімделген бала, ол оқу озаты болады. Өмірде өмірлік құндылықтары бойындағы жақсы қалыптасады, үлкен жетістіктерге жетуге мүмкіндік береді. Гүлмәрия Мамангелдіқызы, бағдарламамыздың төрінен табылып, мазмұнды әңгіме өрбіткеніңізге алғыс айтамыз. Жұмыстарыңыз жемісті бола берсін, аман сау болыңыз. Рахмет. Қымбатты көрермен, бүгінгі бағдарламамызды осы жерден түйіндейміз. Сәрсенбіде тікелей эфирде өздеріңізбен қайта қауышатын боламыз. Сіздермен бірге болғанмен Аружан Сарварбек, амандықта жүздескенше.